Елімізде мемлекеттік қызметкерлердің саны 90 мыңы. Бұл топ кезгелген мемлекеттік бағдарламаға қатыса алады. Әрі әлеуметтік қорғауға алынған. Керек десеңіз, қызметін, міндетін тізбектеген арнайы заңда бар. Ал саны 1 миллион 200 мыңнан асатын азаматтық қызметкерлердің жағдайы мүшкілдеу. Оларға мұғалім, дәрігерлер, яғни бюджеттен жалақы алатындар жатады. Бұл топ мемлекеттің шаруасын істегенмен, мемлекеттік бағдарламалардың шарапатынан тыс қалып қоя беретіні бар. Айлығы да аз. Жеке секторда дәл осы кісілердей жұмыс істейтіндер 5-6 есеге жалақыны артық алады. Елбасы азаматтық қызметкерлердің айлығын 2015 жылдың 1 шілдесінен бастап көтеруді тапсырған еді. Мұнымен қоса мәжіліс депутаттары азаматтық қызметкерлердің міндеттері мен құқықтары туралы заңды шығармақ. Көбісіне сол азаматтық қызметшілердің квалификациясы ескерілмейді, білімі ескерілмейді, олардың жұмысының ауырлығы, жеңілдігі, олардың көлемі ескерілмейді. Сондықтан 2002 жылы енгізілген осы азаматтық қызметшілерге еңбекақы төлеудің жүйесі түбірімен өзгертуді талап етеді. Біз соны бүгін талқылап, тиісті өзгерістерімізді, толықтыруларымызды, ұсыныстарымызды айтпақшымыз.